сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыз түс датчигі, түсті анықтау. Түс датчигі 7 түрлі түсті және жарықтың интенсивтілігін анықтай алады. Оның негізгі қызметтері түстерді анықтай алады, жарықтықтың деңгейін, шашыраңқы жарықты және жарықтың шағылысын өлшейді. Сабағымыздың мақсаты түсті анықтау. Ол үшін біз роботымызға түс датчигін орнатамыз. Түс датчигін орнатуымыз үшін суреттегі келесі инструкцияларды орындаңыздар. Түс датчигін орнатып болғаннан соң датчикті 3-ші портқа қосамыз. Одан соң сенсор жобасында свет определение атты бағдарламаны құрыңыз. 4-ші старт блогына рульдік басқару блогын қосыңыз. 5-ші қосу режиміне ауыстырыңыз. 6-ші қуатты 40-қа тең етіп қойыңыз. Одан соң рульдік басқару блогына күту блогын жалғаңыз. 8-ші датчиктен ақпарат алу үшін оның режимін өзгертіңіз. 9-ші бұл параметр түстер жиынтығы деп аталады. Бастапқы блоктың параметрі қызыл түсті анықтауға қойылған. 10-ші датчик 7 түсті анықтай алады және бұл түстер кездеспеген жағдайда түс жоқ параметрін қолдануға болады. А түс жоқ, Б қара, В көк, Г жасыл, Д сары, Е қызыл, Ж ақ, З қоңыр. 11-ші күту блогына тағы бір рульдік басқару блогын жалғаңыз. 12-ші датчик қызыл түсті анықтаған кезде моторларды тоқтату үшін өшілу режимін қосыңыз. Бағдарламаны роботқа жүктеңіз. Біздің жасаған роботымыз бен бағдарламамыз қызыл түсті анықтайды. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.